Армысыздар, қымбатты тыңдармандарымыз. Біздің арнаның біз бүгін салып отырған қарын қуырдақ, жаңадан сойылған малдың қарнын міне осындай қылып тазалайсыздар. Тазалаған соң оны майдалап, кесіп, ішіне бұл қуырдақтың мынау қойдың кішкене құйрығын жаңадан майда қылып кесіп салсаңыздар, қарын, шек, сонан соң кішкене сәбіз қоссақ болады. Дәмі өте керемет болады. Картоптан кішкене енді қалағандарыңызша, ішіне аз кем еттен де салуға болады. Енді қалауларыңызға қарай. Негізі басым көпшілігі қарын, шек болады. Керемет, дәмді, өте бойға жұғымды, дәмі аузыңыздан кетпейтін осындай қуырдақ болады. Үйлеріңізде ақыры мал сойған кезде кейбір жерде қарынды лақтырып жатады. Ол дұрыс емес, ол ысырап. Қарынды лақтыруға болмайды. Қарынды, ішекті тазалап, баяғыда біздің аналарымыз ішекті тазалап, осындай қуырдақ жасап беруші еді бізге. Міне дастархандарыңыздың кең болсын, үстінде тола ас ауқат болсын, мынандай қарын қуырдақта жасап жеп көріңіздер. Ал жақсы, сау, саламатта болыңыздар.